рахмарахим Ассаламу алейкум аға армысыздар ағайындар алейкум, құрметті көрермен бүгін 21 бірінші қазан 2018 жыл негізі аға көп сұрақтар туып жатыр жаңағ хабарласқандарға жаңағ ата жолы дегенсің көблер ойлайды да мынау деген аруаққа сейеніп аруақты таңырға алып намазды оқымайды деген сияқты әңгімелер айтады да кейбіреулер айтады да ана кісі намазды оқи дейді сондай mm -hmm. сұрақтар қояды негізі осы намаз тақырыбын қозғап кетсек намаз деген не білдіреді намаздың құдіреті ауызбен жеткізуге оны мүмкін бе менде бір екі сөз қосатын бар негізі намазға тоқтап кетсек аға енді қаланса мынау осындай сұрақтардың пайда болу. бірінші мынау біз өзіміздің жаратылысмызы түсінбеу біз неден тұрамыз жан тән рух мына жындық қуатымыз бар тағы сол адамға келетін осы әртүрлі мына жан жақты қуаттарымыз бар осындай қуаттардың жүйесі адам атамдан басталады ғой адамға дейді мына атау сөздерді үйретті де сосын соны сұрады дейді енді осыны баяндап берші деп енді адам адам атамыз ол кезде не жоқ осындай қазір мына техника жоқ бұл замандағыдай мынандай өндіріс жоқ бұл замандағыдай мына аң құстың бір түр түрі жоқ өзі нені айтты сонда мына ақылға байланысты сөздің қасиетін айтты мінекей ақылды ақылдың неден тұратынын адамата байындап баяндап берді да сол кезде айтты дейді бұндай бізді біз сізден үйреткен сенің үйреткенінен рабымыз біз артық білмейміз ақыл дегенді сонда нег адам деген сонда ақылды жаратылыс қой яғни бар нәрсенің осы ішкі дүниесін білу өзін танушы адам деген адам өзін танушы сол біздің өзім ақылдан бүкіл өмірдің бәрі ақылдан басталады адам үшін ә, сол ақылменен байланысты біз енді бүкіл жаратылыстың енді қалған қыр сырын үйренеміз енді, ол неге енді ол біліммен байланысты енді адамға дейді білім берді ол оны алмады деген бар құранда яғни адам адам атамызға жаратылыстың сырын білімді берген кезде адам ата алмады сонан барып ол қателесті қателескенде қалай қателесті хауа анамыз айтты анау тұрған ға, шырша сияқты ағаштың жемісін жесе бұл мәңгілік өмір сүреді деп маған айтты деп сезім ғой енді сезімнен хабар келді яғни сезімдік ақылдан сол атамыз да соны жеп не қылды да жәннаттан шығып кетті бұл бүкіл тарих содан басталады енді бұны неге айтып отырмын осы тарих біздің әр адамның өзінде тұрған бұл тағдырдың бір белгісі біз солаа сезімге әйел алдану біз міндетті ол тағдырымызға жазылған бізге мына құдайдан адам атаға ғана үйретпейді ғой біз адамның баласымыз ғой енді бізге құдайдан ақылды үйрену бізге жазылған енді сол әр заманның өзінің сай өз ақыл болады енді тағы онан кейін бері қарай төмендеп енді не қылатын болсақ ислам бізге қай уақыттарда келді алты жүз жетпісінші келді ғой укаш тамыз барып соны алып келді бірақ оған дейін қазақ бір адам болып кәпір болып өмір жоқ қой яғни бізе адамдық болды ғой оның бәрі біз кеше тіптен сақ заманда табылған мына алтын адам дейміз ұлсамен қазақ бабамыздың шешесі мінекей анамыз соны қазір болып жатқан мына бүкіл адамдардың бәрі киіммен табылып жатыр ғой сонда киім де сол ақылдың несі емес пе сонда адам табиғаттағы тылсымға қалай бейнелену қорғану біз тәніміз сақтауды біз жоғары дәрежеде меңгергенбіз осының бәрі енді тән ә, ә. сақтау деген шариғат қой айналып келгенде шариғат деген тән сақтау яғни мұхаммед пайғамбарымыз кезінде мына адам тәнін жанын қалай сақтауды үйретті бірақ онан кейін ол ол заманнан біз келдік неше түрлі техника өсіп жатыр радиация не ғыып оны қанша заттың енді оңай заттың бәрін біз ойлаймыз біз тұрмысқа оңай ма ол адамға дұрыс деп бірақ соның ішінде зияндар да көп ғой тамағымызда да сол сияқты мінекей осылардың бәрін не істейді заманға қарай алла тағала бізге үйретіп отырады ана тамақты же мына тамақты жеме мынаны дұрыста міне яғни біздің адамдық ақылымыз даму керек үнемі дамуда отырады ақыл тоқтап қалуға болмайды ақыл дамып отырады біліммен бірге ақыл дамып отыру керек осындай жағдайда енді біздің енді жаны мынау сыртқы бой өрісіміз болады жеті адам өзі жұмыртқа сияқты дәрежеге келукрк сонды сы осының қазақта енді не оны мынау осы исламдық намазда намаз оқымаған мына өзінің ақылы бар адам қазақта намаз оқымаған ондай аз болған да тіптен өйткені оны мен айтатын себебім кеңес үкіметінің өзінде де қандай осы тағылып не жүрген намаз оқитын да бізд әжелеріміз енді қараңыз оқу бар деген, деген сөзіңізде иә намазды орындау бар ден иә дұрыс қой енді намаз дегеннің сөз сөзі өзі мына осы адамның жаратылыс өзін өзін тану ғой намаз деген адам өзін өзін танау тану яғни арабымыздан алла тағаладан білім алу намаз соны орындау енді намаз орындау деген ол амал әрекеттер біздің қазір мына ар ұятымыз осы киім киюіміз біздің осы мына әдет салтымыз осының бәрі біздің орындайтын намазымыз да біз қазақ тұрғысында ұлт тұрғысында адамдықты жоғалтпау үшін не істейміз енді бізде осы ата бабамыздан қалған аманаттарды орындаймыз мінекей яғни бізге көрсетіп кетті Бұлай қылсаң адам боласың бұлай болсаң надан боласың дегендей осының барлық жаманы жақсысын көрсетіп кетті біз соны біз соны әдетке аламыз өзіміз менеке. үйлі мінекей бір бірімізбен тіптен үйленудің өзі мысалы құда жикжат дейді бір бірімізі қатын ағайындарды қалай үлкенді үлкеннің ізеттілігі әйелдің еркектің қатынасы туған туыс қатынасы осылардың бәрі адам сақтау жүйеміз ғой біздің осының бәрі біздің намазымыз мінекей намаз орындау намаз орындау өйткені осыны біз намаз деген нәрсе бұрынғы істеп кеткен нәрселерді қайталау яғни әуле әмбейлеріміздің, пайғамбарлардың ұламалардың істеп кеткен көрсеткен әдеттерін оны қайтылау, яғни ғибрат соны құранда айтқан сендер ғибрат алындар деген енді ол ғибратқа келіп тоқталатын болса, хиса пайғамбарымыз мынау ә, ә, адамды тазартуды меңгерген да емшілік тазартушы сонда құранда айтқан ашықтан ашық осы ғисаның үстінде деген ол ә, бір жерде отырып жұрттың не істеп не солай о сол ана рухани не арқылы ол сөз арқылы ана сонан сендерге ғибрат бар деген намаз бар деген да намаз дегеніміз ғибрат енді дегені. содан тұрады енді біз енді намазды біз ғойдан шығарып егерде мысалы намаз оқудың өзіне қарасаң оны біз намаз оқуды әркім өз бетінше мен мынай қылғаны ұнайды деп намаз оқи алмайды ғой оқу деген жаңаы намаз оқу деген бес ә, уақыт намаз е, оқу енді ол енді намаз оқу ол оқу неге біз құран сүрелерін өзіміз бойымызды тазарту яғни соны мұхаммед пайғамбарымыз айтқан сұраған ғой мұхаммед пайғамбарымыздан намаз оқу деген жалпы не береді адамға деген да ол не деп сұраған кезде сосын айтты сенің есігіңнің алдында бір өзен ағып жатыр дейік сен өзенге сол күніне бес рет шомылсаң сенде кірің қала ма деген ғой тәніңде жоқ деген олай болса намаз оқу мінек сенің оны дұрыс толық неғылмағанда енді ө, сенің мына өрісіңдегі бес рет сенің өрісіңді жуып отырасың дәрет аласың не сен өрісің не сонда абай атамыз ойайы сылып тастайды намаз. бөрістегі тұрған жабысқан нелерді сылып тастайды сон рахаттанып қаласың ғой намаз оқыған иә yeah, соны иә соны соны, yeah, соны, соны неге енді абай атамыз айтқан ғой мына құлақтан кіріп жаңа бойдалар деген міне мына ол да осы намазда осы соның бір несі мінекей ана арабтың мына тілімен оқылады сол кезде біз бойымыздағы анау тұрған тербеліс қой енді сөйтіп бойымыздағы керек емес нелерді сылып отырамыз бұл не енді. бірақ енді осын не қылды бұл жағдайдан қазір мынандайға келі біз енді қанша жыл уақыт, уақыт біз намаз орындауымызды ұмытқан халық емеспіз біз Біз ариятымызды. біз осы бұрынғы атамызған дәстүрімізді қалайда сақтап келдік кеше кемес қызыл мысалы қытайдағы қазақтан басқа бәрі қазақтық өзіміздің намазымызды сақтап келдік біз орындауымызды сақтап келдік те, сөйте сөйте бірақ бізде намаз оқу деген мүлде ә, шектеліп қалды сонан кеше мынау осы ә, 27 жыл бұрын енді егемендік алдық деді да осы есік ашылды да жаппай лақ қойды да енді бірінші орынға намаз орындау емес бірінші орынға намаз оқу шығып кетті да намаз yeah. енді ол ойлайды енді қазіргі жағдайда оны біз қолдан жасадық мына ел биліктің мына саясатыменен мына қоғамның мына білім қам саясатымен бір намаз оқу деген намаз оқыса ол керемет адам болып кетті деген ұғым қалыптасты да? яғни ол сенің анау тұрған үлкен қариядан да еңбек еткен бала туғыз осының бәрі адамның намазы ғой енді өз адамдығы сонан сен ана мешітке барып тұрып кәдімгі талтайып тұрып неғылып тұр әйтеуір айты, намаз оқысаң болды соның бәрі енді сен керемет тоғон міне осы осыдан не ол ақылдың азуы осылай пайда болды да сүйте сүйтті енді не қылды халық ә, мына үлкендерде кезінде уақыт болды мына намазға деген құштарлық болды әр жерде намазханалар ашылды мекемелерде намаз оқи бастады үлкендер ға қазір жауып тастады содан не пайда болды бұндан анау терроризм мына ақымақтық пайда болды да мынау іблістің теріс ойды салды да мына намаз оқығаннан енді терроризм пайда болады деді де соның бәрін жауып тастады да сөйтті намаз оқудың беделін көтерді қарашы ақымақтықпен намаз оқудың беделін көтерді бізде былай болу керек еді мына ақылдылар үлкендер бәрі намазға келген кезде ол кезде намаз ол оқу деген бір үшінші төртінші орынға түсіп қалар еді да бірінші орынға не түсу керек еді бірінші адамның мына ақылы мына ағы ар сақтауы мына қоғамдағы өзінің мына ізгілік істеу мына кім ана мына ізгілік көп жасады қоғамға отанына көп қызмет жасады сол сол адамның яғни оның ой тазалығы басқа білімді сол адамның несі мына өзінің өрісін тарту арқылы ол әулиелікке жетеді ол қоғам соның несі беделі көтерілетін еді да біз осыған ібіліс шабуыл жасады да содан бастады да бұл не істеді оның бәрін не қыта біз намаздың беделін қолдан көтердік яғни сен енді мешіттен ғана намаз оқы деді бұл намаз деген құдірет болды енді көрдің бе ана жастарда пай, пайда болды егерде осындай үкімет тиып отырса қодалайтын болса ана мен Ө, анан көрдің бе тығылып анандай иә көрдің бананандай болса намаз оға мен онда мен керемет болады екенмін деп осыны алды да енді ақылды боламын дейді бола. иә ақылды болады екен мен құдайға жақын боламын деді ақылды емес мен құдайға жәннатқа кіріп кетеді екенмін деді да ақылды деп санайды өздерін сөйтті де сол сол сөйтіп оның арасына тағы ібіліс араласты да енді не істеді енді ібліс осындай топтарды шығарды да егер сен талтай оқысаң сен анадан артық боласың көрдің ба бәсеке басталды біре намаз оқу жаңа ғасын сөйте сүй, сөйтеді да міне ақылды шектеп шектеп шекті шек, шек, намаз оқу деген бой өрісті ғана та, тазарту емес енді ол намаз оқу деген сенің анау мына ғылымға айналып кетті да былайша айтқанда жасанды ғылым енді сен енді а, намаз оқысаң болды алла тағала жәннатқа кіріп кетесің деп қазіргі ақпараттық жүйенің бәрі айтады да намаз оқусыңдар бір дейді да бірақ әр нәрсенің өзнің хикметі болады мен өзім қырықтың қырықтан асып қырық беске келген кезде намаз оқыдым и оған оған дейін ә, мына өнерді меңгердім бала шағаны осы әйтеуір жеткізуді неылды өмірге қандай болсын адам өмір сүруге тырыстық та арамның арасында жүріп біз адал өмір сүруге тырыстық сол арамды жедік ғын, бірақ біреуге өтірік айтты ау мінекей әкей біз үйреткен біз намазды орындап келдік та сонан кейін уақыт келді енді қара қызы маған енді бір уақыттарда енді менде осындай пайда болды да енді не істеу керек ізгілік жасау керек а біреуге жақсылық жаңа көбірек мынадай қайыр садақа ғыр, керек құрбан шалу керек мына сол сонан бастадық біз сөйтіп мына зираттаудан осының бәрін орындап жүрдік мен ойладым енді алпыстан кейін намаз оқысам болады мыған иә сондай өзімде олда сондай ғой сондай оссам болады деген пайда болды да сөйте сүйте бір уақыттарда маған енді хикмет қой енді мына жаңағыдай ізгілік жасаған игілікмен неқылған жалғанғаннан кейін маған енді түс көре бастадым енді дұрыс түс көре бастадым да содан түс көре бастадым да маған бір күні осы үйде, үйде жатырмын бір не салып алғанмы үйде жаттым бір дауыс келіп тұр түр, да тұр төрт құбылаң түгел болсын десе бес уақыт намаз оқы деді да міне хикмет сонда атып тұрдым да ояндым да бұл кім сөйлеп тұр жан жағыма қарасам балдарым да бәрі де ұйықтап жатыр да бір бөлмеде жатамыз енді бір ақ бөлмеде пырылдап бәрі ұйықтап жатыр ешкім жоқ өзінен бастап сонан маған енді бір түрлі не кірді да енді ана хикмет қой кәдімгі дауысты естідім айқайлап тұр да үйдің ішінде тұр болды деп сол күн сол күннен бастап бес уақыт намазға неғылдым ал енді ол бұна. бірақ енді намаз қалай мен енді ана масхабтың есімен оқыдым енді мас жұрт қалай істесе солай істейді саусағы саусағын соша мен менде саусағым жасайды білмеймін ғой енді, автомат түрде сонда мен кәдімгі жас бала сияқтымын намаз үйді, солай кетесі солайө сөйтіп сөйтіп да енді сөйте жүргенде қарасам менде енді, енді бір нәрселерден енді іздену бастады сұраймын енді сен неге саусағыңды шошайтасың деп та неге бұлай айтады менде сұрақтар көбейді де неге неге деген сөйті ол олай иә сөйтеді дұ маған айтады пәлен жерде айтылған құранда пәлен аят дегеннен жауап береді ғой сосын енді оны аяттыаа мен айттым жарайды сен ол жағын ар жағын айтпа маған құранда осыны нешінші аят қандай екенін айтсаң деді ой білмеймін осы мынандай сүре дейді да құранда бар ма десем бар деп сосын алдым да құранды өзім оқыдым міне содан бастады сол құранды бір жетті жетоқоқып бір жеті үш күнде оқып тастаймын барамын да айтамын сен неге маған не сың онда ішінде жоқ қой мынандай аят жоқ ол бар дейді сөйте сөйтіп құранның ішінен мен өзіме керегімді таба бастадым да керегімді таба бастадым керегім таба бастадым сөйтемін да біреуге айтамын құранда мынандай деген десем қане дейді маған тауып берші дейді соның аятын тауып берсін құранды қайтадан оқимын да таба алмаймын сөйтіп екі үш рет сөйтсем алла тағала мені осындай қылған екенс мен сегіз жыл құранды оқыдым бұл бір хикмет енді осыдан бастап сөйтіп жүріп енді бұрын неден бастапы менде намаздың хикметіне кіре бастадым намаз оқудың яғни енді ол намаз оқ өйткені менде енді барлық істерім бар оған дейінгі намаз оқу үшін адамға не керек мысалы мына әруақтарға мына құран оқу мына біздің зираттау қазақтың дәстүрі мына шариғат бәрі оның ішіне кіріп кетті ғой дәреңнің үстінде сосын барып мен енді соңыда ғана мен намаздан енді хикмет көре бастадым Жеткен, бой өйткені бой өрісім таза тұрса мен ақпарат алады екенмін менде сондай ой болды да намаз оқымай қалсам ақпаратым тоқтап қалады үзіп алсам оны соны түсіндім сөйттім мен сол ақпарат жүйеге кірдім сонда маған енді кейіннен мені бірден жол байлау басталды менде намаз оқушымын мен бәрін істеп жүрмін бірақ жұмысым жүрмейді маған не са? маған аманат деді сен мына халыққа тазартуға ордада қызмет жасайсың деді мен айтатын ақша керек бақша ақша тауып берейін айналайын басқа машина керек болса машина берп зираттайтынмын Менім басымды қатырмаңдар маған жаңағы басқа тапсырма мен құн, дай, мана ордада келіп маған ем жаса анау мынау деген айтпаңдар деймін да ол кезде білмейміз ғой ем деген. мен соған қарсылық қылдым сөйтіп сөйтіп бір байланы жұмыстың бар тоқтады сосын түсіндім мұнан мен енді қосы тек қана осымен ғана құтыламын дегенде, сөйтіп қалтама сөлгімнен соң қызылордадан бірақ шықтым сол орда жүрп жұртқа уағыз айттым не айттым сонда енді түсіме көрсете бастады яғни маған бір несібелер беріле бастады да несібелер беріледі оны біраздан кейін үйге мен хабарлассам балдарым ақша таба бастайды жолы ма о алып келді анау мына қылды баламның аттарын атып асхат мынандай қылд бауыржан мынандай қылды ақша келді деп жатыр да яғни менсіз олар күн көре алатынына көзім жетті яғни мен құдайдан сұрасам маған менің енді немді балаларыма береді екен несмді не мен халыққа қызмет жасауым керек екен деп осылай осылай кете берді кете берді кейіннен маған енді о, бір уақыттар келгенде ал енді жұмыс істе деді саған жолың ашық деді да енді соған жеттің деді яғни сен енді мына сауап жинадың енді жеттің енді жұмыс істе деді аған келе бастады инженер бол дейді енді менде тоғыз түрлі мамандығым бар да қайда барсам да маған жұмыс деген сосын ойландым да айттым баста уәде берген алла тағала ендігі менің кемшілігім кедейшілігім болсын деп мен жоқ енді жұмыстың бәрін қойдым болды мен қойды, да осыны соңына дейін жеткіземін деген менде бір ой да мейлі қандай аш жүрейін мен қалайда осыын берген аманатты соңына дейін жеткіземін деп бұдан бәрі не, не тұрады енді сөйте сүйте осындай неді өзім мойныма алып бір түскеннен кейін енді мен намаз оқым тіптен өзгере бастады бірте бірте маған тапсырма бере бастады яғни зікір әуелі жеті рет аят оқисың деді тоғыз рет оқисың деді бір күні қарасам он төрт реттен тасиымды он төртпен белгілеп қойды күйдіріп содан бері он төрт кете берді кете берді енді қарадам менде намаздың кезінде маған хабарғалар кетін болды кез келген сұрағыма мен намаз оққан кезінде намаз оқу намазым арқыы сұрасам маған түсімде көрсете қояды енді қарасам намаз оққан кезінде бір дұға бір қиындық бір дұғалар болады тілесем маған дереу сол орындала қояды яғни менің намаз оқуым деген енді ол жаппай енді хикметке айналдырды айнал осыған мен жеттім соы сөйтіп оқтынды мен пайғамбарымызбен енді төрт рет кездестім ғой аманат алдым осы менің немді түзейсің деді сүннеттерімді түгенде деді жоғалып кеткен деп сол енді соған түгенде жоғалып кеткен сүннеттері маған көрсете бастады ғой енді ол кезінде әули әмбилеріміз орындаған ғой соны көрсеті сөйте сөйте мен қазір намаз оқым сегіз рет Ал, шегіз алат, шегіз. Алат аға, соңын, байғанда, сегіз рет маған алла тағала соны қолынд босатып қойған да сондай қылып сегіз рет міндетті түрде түнде екі рет екі нәпіл оқимын күндіз екінтімене ақшам барсы бір нәпіл оқимын үш нәпілім бар бес уақыт намазым бар сегіз қойынды. енді бұның хикметі қанда сөйтіп жүргенде бір күні не енді маған пайғамбарының кезестім. Маған сөйтіп тұрып сөйлесіп тұрдық сұрақтарыма жауап тұрдым сосын а мұртына қарап тұрдым да пайғамбарымыз кәдімгі осы қазақша күймен келетті. да басында кәдімгі несі бар тақиясы бар оны киім ешқандай она жалбырап тұрған шашы жоқ мұрты бар қазір бәрі мұртсыз жүреді ғой мен қанша кездескенде осы енді бір рет үш рет анық көрдім үшеуінде де мұрты бар да мен соны мұртын соны мұртын мұртын және бір жерін бүйтіп қырғанда мына жерін неғылып кетті бір шамалы ойып кетті да мына кісі мына мұртын ойып алыпты ғой деп қарап тұрмын бір кезде мешіттен азан шақырды неен азан шақырды отыра қалды да алақан жайып тілек тіледі мен де отырып тілек тіледім со, сонан кейін оянып кеттім де бұл неге былай көрсет де? Кейін мына бұрын бұрыненді бұрын бұрын пендеміз ғой асығыс кетіп баражатамыз бір жерде азан шақырып атқан кезде жүріп баратып, сол тыңдап кете бересің де. ол сіз көріп атқан енді маңдай көзбен көрі иә иә сол енді ол адамға ол маңдай көзбен жанды көрсетеді ғой мысалы адам ол енді ол ұзақ әңгіме сенің жаның көреді бәрін маңдай көз емес ол жаның көреді маңдай көз ашылады жан сонан шығады күміс жіппен жалғанып тұрады да жаның кетеді ол ұз, ұзақ әңгімеол сонан сосын ойланып кейіннен ойладым а мынау сен азанды қадірле деген екен деп мен сол енді азан шақырылып жатса тоқтап тұрамын отыратын жер болса отырамын соны қашан азан неыа қозғалмаймын тыңдаймын азанды тыңдаймын сосын тілектеймін осылай әдет қылдым да сөйтіп сөйтіп жүрген кезде енді оны білмеймін ғой бұны тағы көрсеті азан туралы мынау біздің үкіметтің анау көк тұрна дейді ғой кніб ма солар болса біз намаз оқушыларға қарсы шабуыл жасап жатыр екен да енді сөйтіп бұрұста сөйтіп менің қасымда бір топ адам бар енді бәріміз енді намазға келе жатырмыз сөйтіп келе мен ананы көрдім да отыра қалдыңдар ал азан шақырың дедім да азан шақырдым біреу тұрды да азан шақырып еді алла тұрып тұрды да біз айналып өтіп кетті енді ол деген сөз саған азан сендердің азандарыңа құдірет берілді деген алла тағаланың сол азаны құдірет берілді дегенде оны қараң бір уақыттарда енді бір жолда келе жатамын н мысалы қатты мына қазір осы астанада бір кейде дауыл болып жаңбыр болып тұрады ғой сол кезде мен азан шақырсам тып тыныш болып қалады да мен намаз оқып болғанша намаз оқып болғаннан кейін қайтдан басталады соған мен таң қаламын бұл бұл өзім бұл өзім сенбей жүрмін да бұл әшейін бір кездейсоқ мен көбінесе көп нәрсені кезейсоқ деп ойлаймын да бір себеп қой деп бірақ қарасам сол сондай сөйте сөйте енді оныда бір аққумыз айтады аға дейді мына жерде дейді бір жылу соғып тұр дейді да менің на намаз оқитын жерім бар ортаның ішінде сосын не қайданне шынында мына жер жылы соғып тұр деді оны мән берген жоқпын енді әйел адам деген сезімшіл ғой енді бір не мақтан шығып тұрған шығар дедім да қойдым сосын келген адамдарға айтамын да ана жерге барып тұршы деймін да тұрады сосын сосын не сездің десем көзіңді жұмып тұршы десем ана айта бастайды мынандай мындй ал мен басқа жерге тұршы десем бұл жерде жоқ дейді мына жерде ғана бар дейді сөйтіп бес алты адам тексергеннен кейін сонда барып мына мұхамбед пайғамбарымыздың мынандай несі бар екен сахабалар пайғамбарымызға айтады екен сіз менің үйге барып намаз оқитын орнымызды белгілеп берші деп сөйтіп мұхамбед пайғамбарымыз барады да сол сахабалардың үйіне барып азан шақырады сөйтіп намаз оқиды да осы жерде намаз деп кетеді екен ол өзі намаз оқитын орны болады екен сон сөйтсем сонда бұл мұхамбед пайғамбарымыз мына аяқтың масиғы ғой сол жерге жалғанады екен да ана жер азан шақырған жер міне құдірет сонда жер ана рухына азан шақырылған кезде біз ая, аяғымызбен жер анаға жылғы. міне ол азаншының қасиеті сондай болу керек екен көрдің ба пайғамбарымыз сүннеті ғой қазір кез келген шақыра береді бірақ оның аяқ тазармаған Жана тұрып та шақыра береді ол үшін аяққа мөр түсу керек ол үшін аяқ ұзақ уақыт тазару керек бұл азанның а міне жермен жалғану деген міне осы олда біздің мына бүкіл мына ізгілік істермен намаз арқылы жалғанып тұр міне намаз оқудың оның сондай өзінің хикметі бар содан кейін енді маңдай көз деген айтып отқан ол көкпен жалғану ол. ол енді немен ол ол құранмен байланысты сонан мұхаммед пайғамбарымыз айттым ғой саған жеті ә, жеті аят берді деп жеті аят берді мен соны ә, тәпсіршілер айтады бұл жеті аят фатиха дейді қарасаң жеті сүре сонан менде күдік болды бұл қалай деп бір күні түсіме көрсетті да ол кезде алматыда тұрдым ана неге алғабас мешітіне баратынын сонан жаңағы имамға барып сенің ал, не қылып жатыр мешітте ол азан шақыр жатыр мен айттым азан дұрыс емес дедім да дұрыс емес деп тұрмын неге дұрыс емес дейді сосын мен қасыма керіп барған шәкірім сен шақыр дедім ол шақырды сөйтті оят оятып жіберді ме әрі ойландым неге дұрыс емес қандай қателік бар деп сөйтіп бар бір күні маған құран оқып отсам айтады да азанның аятын сан, сана дейді да санап келіп жіберсем азанның аяты жетеу болып тұр да азан мына алла акбар а санасаң аят қой енді оның бәрі сол жетеу болып тұр жетеу болып тұр да сөйтсе мынау мешітте ассалату хайру деп таң намазын шақырады ол сегізге айналып кетеді екен да сол дұрыс емес екен енді соын соны не қылдым да мен сұрадым арамыздан сонда ассалату хайру деген ол қандай сөз деп сұрасам сонда ай ол э, ей жәбірейіл періште бізді тура жолға сала көр деп айтқан дейді да ана іблістің неғылып жіберген да соны айтқан бұл пайғамбардың сүннеті сөйтіп шақырады екен деп сөйтіп жүргенде ол замандарда ол сөз басқаша болған шығар қазір ұғым өзгеріп кетті ғой енді міне теріс ой салды да әр сөздің ұғымы сондай өзгеріп отырады жүз жыл сайын сөйтсе ол болмайды екен міне көрдің ба да бір азанның хикметіне жатады мына намаз оқу арқылы қазір осы мешіттерде соны айтады ол қателік қазір мысалы мен мешітке барып жұмаға қатыстырмайды себебі неге осы намазды енді осындай кәрәмәт қылып не неылсын енді жалаңай ойтады көтін ашып оқиды бәрін әйелдеріміз барады да шалбармен барады сол жерге намаз оқиды мінекей Осың бәрі е, намаз сөйтс сөйті да намаз қазір ібілістің несіне айналып кетті оны көрсетті мына неде нұр астана мешітінде ә, бір намаз оқып жатыр екенмін да сөйтіп қарасам қасымдағы қасындағы бір еркек ә, жаңағы өзі қалай осылай жалаңбас не қыла салған кәдімгі з осы жастардың сияқты да жаңағы жерге сәждеге келеді да маңдайын тигізбейді жан жағына қарап ыржаңдап күліп жатыр екен да маған айтып тұр мынау ібіліс деп міне көрдің ба сонда неге мына қазір мына ібілістің намазына айналып кетті намаз оқуымыз міне бұл неден пайда болды осы мына біз үлкендерді шектеуден пайда болды бұның бәрі біз намазды мынау осы бір кәрәмәт қылып осы жастардың намаз оқыған жастардың бәрін ақылды қылып соның бәрін жұртқа елге ақыл айтқызып қойдық балдар қазір олар иә жұмыс істемеген етін ауыртып арам терін шығармаған мінекей кейін мынау барып арабияға бір жерін оқып келеді да ана құранды жаттатып алады да ой сен намаз оқусың сен кәріматсің дейді сосын енді осы намаз құран жаттаған адамның осы кәріматті тексеріп көргім келді да озі арманым болып жүрді да ана қари деген өзі қандай өзі деп мен соның рухани несін көрейінші деп сөйтіп жүргенде қызылордаға барғанда бір жігіт ә, сол мына тарихатта жүр екен ол осы құранды жатқа біледі кәдімгі қари деп жұрттың бәрі үйінен қатым құран шығартады екен шақырып алып ол үш төрт күн жатып анау үйінде жатып қатым құран оқитын да оның қызметі сол сосын мен тексертіп қалсам ішінің бәрі боқ лас үш рет әйел алған әйел кетіп қалған белі байланып қалған жеті ата аруағына үзіліп қалған сосын енді ол айтты мен түсіндірдім қасына мынау қандай қари деп әкесін шақырып алдым ей ә, сенің балаңның бәрі жол байланып тұр сол қай жақтағы қария ол қар бізге мына қамшыдан өтсін өрісін тазартсын мына әруақ арқылы жалғанады деп неқылдым түсіндірдім да сөйтіп ана бала келді енді бала болғанда азамат қой енді yeah. ол қырықтарға келіп қалған соны қамшы қа, екі рет қамшыдан қашып кетті ана шайтандар оянды да қарсы неқылды да жоламай кетті енді сол ғой енді ана жігіт кәдімгі еңбек етіп жүрген кәдімгі жақсы енді қазақ азаматы ғой ол анау мынау бір бірақ банав, деген қаридың түрі анандай болатын болса біздің шәкірттерімізден төм міне бұның бәрі қоғамның қасіреті бұны біра ел билік дін министрлігінде ғалымдарда мына үлкендер де отқан жоқ біз қолдан қасіретті осындай біздің бірінші намаз орындауымыз керек еді мінекей оны бірінші орынға қою керек сенің ар ұятың сенің киімің сенің әдебің сенің мынау қосы, мынау жомарттығың мынау садақа беруші қандай жағдайда болсын мына жетім жесірге көмектесуің осыларың болмайтын болса сенің намаз оқығаның түк тікті емес дегенді айтылу керек еді бірақ айтылу үшін оның үлгісі керек үлгісі қандай болу керек жұрттың, бәр боса, ана жұрттың бәрі намаз оқитын болса анау жұрттың қазіргі мақтан намаздардың бәрі ол әсейін босқа болып қалады да анау кәдімгі бұрын еңбек еткен қызмет екен кешегі сотың прокурорың қазір зейнет жасына кетіп қазір құрашын шетелді қаңғып жүргенше солар мінекі осы мына амалды орындаса алла тағала оларға сыйын бере бастайды оларды әулие қылып көрсете бастайды мінекей міне осыны біз жоғалтып алдық негізі аға енді қара мына бойды бой өрісімен байланысты ғой намаз оқысын қазір не неде тұр мына қазір бәрі жалаңбас жалаңбас жүрген адамды яссауи бабамыз айтқан жалаңбастық намазды ғапыл қылады деген сен жүз жерден күні түні намаз оқи бер басыңда киім болмайтын болса үнемі неғылмайтын болса өрісің сенің намазың қабыл болмайды ғапыл дейді да міне қазір мына ғалымдарымыз отыр ғой дін дін несінде бәрі жалаңбас жүреді біз намаз оқуымыз үшін олар намаз оқушы емес олар оның бәрі жалған осы арабтың салтын алғанбыз да аяқ таза болмаса сен аяғыңа мөрт түсіп тазарып сондай дәреже сенң мәсің болмайтын болса сенің намазың толық емес оқыған мінекей өйткені бой өріске жатады ғой сен жұмыртқадай ағарған жоқсың намаз не керек сенің ойнаған өрісіңді ізгілікпенен ішіңді тазартып жинаған өрісіңі тазарту үшін ғана керек намаз оқу деген ол тазартушы Тазарт. ол, ол яғни Тазарт. өрістің дәреті алла тағала намазға мұқтаж емес екен біз өзіміз мұқтажбыз ғой әрине сондықтан маған маған көбінесе сіз намаз оқушысыз ба оқисыз ба деп сұраған кезде мен соларға қарап отырмын да қарным ашады да мен ол менің өзімнің жұмысым ғой мен намаз оқыған оқыман сен одан да сұрасай сіз осы осындай үлкен жасқа келдіңіз сіз халыққа не бердіңіз қоғамға ұрпағыңға осы не, не бере алдыңыз қандай адамдығыңыз бар деп сұраудың орнына ол айтады да менің адамдығым қазір намаз оқығаным болып тұр да оған қалай енді қарның ашпайды намаз оқыған өте пайдалы әрине сенен міне құдіретін ауызбен жеткізу бірақ былай ғой ә. бірай әр нәрсенің өзінің өзінің бір белгілі түрде өзінің өзінің қызметі болады қызметі болады да егерде сенің өрісің жоқ болса сен неіне немен оқисың намазды не үшін оқисың деген да сен ол үшін не істеуің керек сен әуелі өрісіңді мына жеті өрісіңді дайында сен намаз оқу, оқу үшін сен әуелі дәретпен киімді менгер. арам ас жеме өткені ол да сенің өрісіңді бұзады мінекей арам астан аулақ бол дәретіңді сөзіңді та, сен ақтипат, кәпарат деп жаңағы неше араптың арабтың араластырып тұрып сен өзің өрсіңді тұрып мен намаз оқушым деген ақмақтықта. та түркістанға барып бір неде тұрмын май құюға тұрмын сөйтсем екі жігіт сөйлесіп отыр әкең шешең дым қалдырмай бірден боқтап отыр да ох уақыт болды жүр намаз оқийық дейді ана қарашы оны не намаз а, ол ол ондай көп ондай мс қараса енді қара сөзің дұрыс емес дұрыс сөйлемейсің сен әке шешеңе қарсы сөйлейтін болсаң әйел адам сен еркектің алдына сенің намаз оқығаныңнан не пайда құдай сонда қайтеді сенің намазыңды қабыл қылмайды сенің мысалдар көп енді сонда тілектерің бәрі шектеліп қалады да біз не деі мына бойға біз өзіміздің соы ойымызды ниетімізді ана жинаймыз мына намаздың тағы бір құдіреті болды біздің өрісімізге жазылады тілейміз ғой тілек сол өрісімізді енді соны құранда айтқан сендердің көлеңкелерің ұзын жағын өзіме алам деген яғни біз өрісімізді біз намазбен толтырып өсіреміз су құйған сияқты ғой сөйтіп намаз оқуменен өсіреміз өрісімізді өсіргенде ұзын болған кезде сол бөлінеді бөлінеді де алла тағалаға қарай өтеді яғни ол сенің көлеңкең бейнең сол бейнеңде сенің бүкіл қалағың тұр Сен істеген әдетің сөзің жасаған амалдарың бәрі сондай әр аруақ деген сол мінекей көлеңкең бөлінді ма ол қолдың ұшынан бөлінеді қолдың ішінан бүкіл денемізден жиналды қолдың ұшынан қолдың ішіннан, тез бөліну үшін біз саусағымыз бес саусағымыз өнермен қимылдау керек біз күрек жер қазуымыз керек етінатымыз ол н саусағын қимылдатпайтын мына тағы мен нұр мына нұр мұ, неде мына бас әзірет сұлтан мешітіне бардым бардым да уақыт бар екен ертерек барып қалған екен, ойладым мен мына немен бір жолығып кетейін имаммен деп айтатын бір сұрақтарым бар еді деп сөйтіп іздесем бір тағы бөлмелерге екінші этаж деді кіріп кіріп кеттім қарасам толған компьютерді, отыр жас балдар отыр да сосын кім десем анау дейді бастығы дейді жалаңбас отыр бар неге жалаңбас отырсың дедім да бұл мешіт емес не дедім да ой жаңа ғана шешіп едім дейді да а менің атым бақытжан деген екен да сосын айттым сендер кім анау министрлерің анау аяқ, аяқ киіммен кіреді неге деп содан шыр ете қалды жоқ біз неге дейді жаңағы біз оған арнаулы біз не қойған екен аяқ киім береміз дейді қайда дедім мен де соны кигім керек дедім да тауып бере ғой келген кез келген ал мақұл мен де мұқтаж шығармын тауып бер маған десем жоқ өтірік қой енді айтып тұрғаны сол не неқылсам осы менің арқамнан қа сонда ана бөлмеге барсаң да компьютер сол балд ойлаймын да не істеп отыр олар отыр біреу телефон шұқылап отыр осылардың бәріне, бұлардың бәрі ана бәрі ана біз оларды біз қазір оны мен түсіндім олар қазір бізің ақпаратты мен қадағалап отырғандар сайтты сонда ақыл жоқ ана балдарды, олар намаз оқыған үшін енді қазақтың ақылын тексеру үшін мен не жазсам соны ана бала тексереді екен да сайттағы барлық жер жабық тұр қазір көп жерлерде соны кніб қызмет тұр ғой ана кніб ның кластары отырған сендер саны дейді сонда кнібді басқарып отықан ана сол масимовтың өзі ақымақ та сондай жас балдар ақымақтығы ғой енді соны ақыл жоқ енді жас балдар бол бұны мына руханиятты қалай басқарады мына жас балдар ақыл өзі толмаса құранда айтып тұр ғой баланы екі жасқа дейін дейміз ғой қырыққа келгенде ақыл толады деп тұр ғой енді құдайға неге біз қарсы амал қыламыз да намаз орындаймыз міне намаз орындаумыз ғой құдайға біз қарсы қыламыз қырыққа келген баланы сен қалай үйлену туралы оған насихат айтқызып қояды ана тұрған анау отырған қодыр, мен мешітке барғанға жиіркенемін ана жас балдардың ол үлкен жаста не істеу керекті айтып тұрады да әуел сен сен үлкен болып алсай соны қарасаң біреуінде баласы жоқ біреуінде өздері қыспақта жүргендер тағдырлар олар жұртқа деген керемет ақыл айтып осы қалай өмір сүруді үйретеді міне біздің ақымақтығымыз осының бәрі неде осы неден пайда болды осының бәрі біз намаз оқу дегенді барлық нәрседен биікке шығарып қойды та ол жәннаттың кілті қылып қойдық оны не қолдан жасады терроризм дегенді біз ел билігіміз бар бәріміз бұл қолдан жасап жатқан нәрсе егерде намаз оқу дегенді ол үшінші -үш төртінші адамдық бірінші ақыл бірінші орынға шығатын болса терроризм өзінен өзі жоқ болып кетеді да өйткені жұрт халықтың өзі ананы қабылдамайды әй сен қандай намаз оқушысың жанам дейді жанамбас жүрсің дейді солай халық айтады Ай ә, сен қандайсың өзің ақылың жоқ қырыққа толған жоқсың кімге ақыл айтып жүрсің дейді халық айтады оны сен әуел дейді ана балаңды өсіріп алсайшы дейді сен әуел отанға қызмет жаса дейді соны халық айтады еді да сен неге айтасың осы өмірің сен әкешеңді шешеңді ұжмаққа кіргізбесең осы өмірің сен ұжмаққа қайналдырмасаң, сен намаз оқып мен алла тағала мен жәннатқа кіргізет деген оның бәрі надандық та міне